Депутаттар құқықтық сауаттылық, сыбайлас жемқорлықты азайту, квазимемлекеттік секторды оңтайландыру, пайдаланылмайтын ауыл шаруашылығы жерлерін алып қою мәселелерін талқылады. Бұл тақырыптар облыстық мәслихаттың заңдылық, құқықтық тәртіп және жұртшылықпен жұмыс мәселелері жөніндегі тұрақты комиссияларының отырысында талқылауға қабылданды. Полиция департаменті бастығының орынбасары Марат Жақыпбеков депутаттарға қабылданып жатқан шараларға қарамастан облыстың ішкі істер органдары қызметкерлерінің арасында сыбайлас жемқорлық сипатында қылмыс жасау фактілері орын алғанын хабарлады. Ішкі істер органдарының жеке арасында 125 рейдтік іс-шара өткіздік. Нәтижесінде 77 бұзушылық анықталды. Барлық кінәлі тұлғалар тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылды, деді ол депутаттарға. Өткен жылы ішкі істер органдары қызметкерлерінің заңсыз әрекеттеріне 527 шағым мен арыз түсті. Барлық шағымдар бойынша заңды шешімдер қабылданды. Учаскелік полиция инспекторлары, көші-қон қызметі, патрульдік полиция сияқты халықпен тұрақты түрде байланыста болатын қызметкерлердің қызметі ерекше бақылауда. Бұдан әрі халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру бойынша қабылданып жатқан шаралар туралы депутаттарға әділет департаментінің басшысы Бекболат Колумбаев айтып берді. Квазимемлекеттік секторды оңтайландырудың проблемалық мәселелері туралы отырысқа қатысушыларға облыстық қаржы басқармасының басшысы Нұрлыбек Өнербаев баяндады. Жерді пайдалану мен қорғауды бақылау басқармасының басшысы Баянбек Қырықбаев облыста жер реформасы бойынша жұмыс тобы жұмыс істейтінін еске салып, депутаттарға ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді бақылауды қалалар мен аудандардың әкімдері жүзеге асыратынын хабарлады. Өңірдегі жайылымдарда 3,3 миллион гектар мал жүктемесі нормасына сай келмейтін шаруашылықтар анықталды. Олардың пайдаланылмай жатқан жерлері мемлекетке қайтарылуда, деп атап өтті. Бүгінгі таңда мемлекеттік резервтік жер қорына 285 мың гектар қайтарылды. Баяндамашыларды тыңдап, бірқатар сұрақтар қойып, депутаттар тиісті қаулылар қабылдады. 47 айының басында резерве 6-7 ментикте не болды? Звонок болды анонимный. Сол шары бойынша қандай мейді? Сұрақтарыңызға рахмет. Рұқсат болса, мен орыс тілінде жауап берейін. Наши тоже коллеги с КНБ, вот с прокуратуры тоже занимаются этим вопросом. Я думаю, в течение месяца-двух, я думаю, это раскроется. Ақтөбе облыстық мәслихатының баспасөз қызметі.